Достар, біз қазір мен не түсіретінін білмеймін, сол үшін комментарияға жазып қойыңыздар. Менде бос уақыт бар бүгін де, ертең де, сол үшін комментарияға жазып қойыңыздар, қандай не режим или қандай ойын түсірейін, сол комментарияға жазыңыздар, лайк басыңыздар. Сосын кім менімен дуэльға шыққысы келеді, сол комментарияға жазып жазыңыздар. Скайппен емес, ВК-ға жазып, маған сәлем жолдап, сол сосын біз дуэль жасаймыз, мен оны түсіремін. Сосын лайк басуды ұмытып кетпеңіздер. Осы Блок Страйкті мен көп ойнадым, 3, 4, 5 ай ойнадым. Сол 5 айдың ішінде мен 33-ші, 34-ші левелға жеттім. Сосын тағы да жақсы нелер, достиженияларға жеттім. Кім менімен дуэльге шыққысы келеді, шықсын комментарияға жазып.